Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің күрделі мәселесі мен өзекті оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Саран қаласының тұрғындары шайдан бері жарылған құбырдың лас суын кешіп жүр. Қолаңсыз істен шаршаған тұрғындар қоқысқа әбден тойдық дейді. Экс-премьер Серік Ахметовтің бүгінгі сот отырысында қаланың бұрынғы басшысы Мейрам Смағұловқа айып тағылды. Прокурорлардың айтуынша, экс-әкім туыстары сатып алған жер телімдері таныс тамыр арқылы жүзеге асып отырған. Құстың күні жолда қалған жолаушыларға көмек көрсететін пункттардың саны артпақ. Мамандардың айтуы бойынша, ағымдағы жылы қар күреу жұмыстарына жүзге тарта көлік күші жұмылдырылады деп жоспарланып отыр. Саран қаласының тұрғындары шайдан бері жарылған құбырдың лас суын кешіп жүр. Қолаңсыз істен шаршаған тұрғындар қоқысқа да әбден тойдық дейді. Ал өңірімізде жылу маусымы 10 күн бұрын басталса да жылыту құбырларын жөндеу жұмыстары аяқталмапты. Қысты уайымдаған халық бүгін жауаптылардың кеңсесіне баса көктеп кірді. Тоқтаусыз аққан судан тұрғын үйлердің ауласында мынадай көлшіктер пайда болған. Қалғыдан айналып өтеді, балалар суды кешет нәжістің есінен жұрт жаз мен терезе ашудан қалған. Жыл сайын осы, үш күн суды сорады, одан кейін жерге сіңуін күтеді, енді көлге айналып тұр. Үйдің іші сыз татып тұр, әкімшіліктен еш көмек жоқ. Жауапты мекемелердің табалдырығын тоздырған бұқараның бұдан өзге айтар мәселесі көп. Күл қоқыстың астында қалып барамыз дейді. Коммуналдық мекемелер қаражаттың жоқтығын сылтауратып, қолдарына бір күрек алмайды дейді көпшілік. Жергілікті әкімдік тыңдауларында сан рет көтерген мәселе қала басшысының назарында, бірақ қол астындағыларға әкімнің де әмірі жүрмей тұрғандай. Міне бір жыл болады, бір жылда тығыз істеген жоқ ахимат. Міне менімнен 15 метр мусорка шықпайды, қазір көресіздер бар. Мынау двордың бәрі әкеледі, ағаштың бәрін тастайды, үйдің арты ағаш, ертең бір өсімке тастай жүрсе көрсете қалады. Ол аздай осыдан екі ай бұрын қыста жылусыз қаламыз ба деп дабыл қаққан сарандықтар ақыры баспаналарында тоңатын болды. Жыл сайын жырға айналған жылу мәселесін тексеруге бір шенді келмеген, тозығы жеткен құбырлардың жағдайына қанықтай емес сөздерінше. Біздің жылыту қазандығымыз жарамсыз тұр. Жылу беретін мекемелер сол үшін жылыту қазандығына қоспай отыр. Енді өздерің пеш орнатыңдар дейді. Біз қалада ма әлде ауылда тұрамыз ба? Әуелі ақша беріңдер жөндеуге деп отыр. Жауапты мекеме басшылығы тұрғындарға ыстықтың тек келесі айда ғана берілетінін айтады. Өйткені бірнеше үйді жылытатын қазандықтың жөндеу жұмыстары әлі аяқталмапты. Қазандықты жалға алатын адам табылды. Қазір қаржы мәселесі шешіліп жатыр. Жақын күндері жылу беріп қаламыз. Таяу арада сарандықтардың жағдайы түзелмесе, жағдай ушығайын деп тұр. Өйткені синоптиктер апта соңында өңірде күн суытады деп күтілуде. Күздің қара суығынан соң арқаның аязы тез түсетін жауаптылар ұмытпаса деп тілейді халық. Ал жергілікті шенділер қоқыс шығаратын техника санын артамыз деп уәде беріп қалды. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Экс-премьер Серік Ахметовтің бүгінгі сот отырысында қаланың бұрынғы басшысы Мейрам Смағұловқа айып тағылды. Прокурорлардың айтуынша, экс-әкімнің туыстары сатып алған жер телімдері таныс тамыр арқылы жүзеге асып отырған. Бірақ шенінің жақындары оны мойындамай отыр. Сот залында Мейрам Смағұловтың жеңгесі Роза Смағұлова көшедегі жарнама арқылы жер телімін сатып алғанын барынша сендіріп бақты. Бірақ прокурорлар оны жер қатынастар бөлімінің бұрынғы басшысы Ернар Дәрібеков арқылы іске асырған дейді. Өйткені экс-әкімнің екі бірдей туысы жер телімдерін дәл сол нотариуста бекітіп, бір уақытта телімді болған. Мен ол кезде Мақажанованы көргенім жоқ. Мен көшедегі жарнамадан көріп сатып алдым. Мақажанова ол жерді кімнен қалай алғанын да білмеймін. Екінші куәгер Дәурен Шүкеновтен де жауап алынды. Сотқа дейінгі сұрақтарға Ахметовті кінәлап, сот үстінде өз сөзінен тайған Дәурен Ақтөбедегі жемқорлықпен күрес және мемлекеттік қызметкерлердің ісін қараушы Үсеновтен қысым көргенін айтады. Бірақ онлайн режимінде жауап берген Үсенов оның бәрін жоққа шығарды. У меня такой вопрос. Вы когда Шакенова допрашивали 1 октября, вы на втором этаже жили в кабинете? Жалған ақпарат берген Дәурен Шүкенов енді жауапқа тартылуы әбден мүмкін. Ал жер телімдер жөнінде сұрақ жауап тағы келесі күнге қалды. Гүлназия Мерханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қыстың күні жолда қалған жолаушыларға көмек көрсететін пункттердің саны артпақ. Мамандардың айтуы бойынша, ағымдағы жылы қар күреу жұмыстарына жүзге тарта көлік күші жұмылдырылады деп жоспарланып отыр. Төтенше жағдайлар ескертуі бойынша облыс әкімінің алдында есеп берген шенеуніктер осындай мәлімдеме жасады. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібек қысқа дайындық жұмыстарын тексеру ретін жалғастырып жатыр.
создать резервный фонд материально-технических средств, провести в готовность все оборудование, необходимую технику, которая будет привлечена в зимний период. Былтырғы жылы жіберілген қателіктер биыл қайталанбау керек деді облыс әкімі. Себебі өткен жылы қыс қатты болғандықтан талай тосын жайттар орын алған болатын. Мәселен, облыстық төтенше жағдайлар департаментінің апатты құтқару бөліміне 2000-ға жуық қоңырау келіп түскен. Аймақтағы күрделі жолдарда қар құрсауында қалған 46 оқиға тіркелген. 400-ге жуық адам құтқарылған, оның 20-сы балалар. Болған жағдайларды сараптай келе, келеңсіз оқиғалардың орын алуларына қаладағы коммуналдық жүйелерінде қатысы бар екендігі анықталды. Мысалы, былтырғы жылы жылу құбырының жарылу оқиғалары тіркелген. Мұндай жағдайда қаламызда да орын алған. Жыл сайын қысқы жылыту маусымында жылу құбырларының жарылу оқиғалары жиі орын алып тұратыны жасырын емес. Сонымен қатар, от жағылатын пештер мен түтіндіктердің қауіпсіздігі де шенеуніктерді алаңдатып отыр. Жұртшылық қауіпсіздік ережелерін толықтай сақтамайды, дейді төтенше жағдай бөлімінің мамандары. Олардың берген мәліметтері бойынша жыл басынан бері 113 өрт оқиғасы орын алған. Жиын барысында көктемгі су тасқыны да тілге тиек болды. Облыс әкімі аймақтағы су шаруашылығы нысандарына күзгі тексеру жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Біз барлық жағдайға да сақадай сай дайын болуымыз керек. Ең бастысы жағдайды анықтап, саралап, талдап және қалай шығуға болатынын ескеруіміз керек. Біз осы аталмыш сауалдарға жауап іздеп қана қоймай, соны іс жүзінде де көрсетуіміз қажет. Сондай ақ шенеуніктер әкімге қала қысқы маусымға 60% дайын екендігін жеткізді. Атқамінерлердің айтуы бойынша барлық қажетті жұмыстар кестеге сәйкес жүргізілуде. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Ал облыстық мәслихатта тұрақты комиссия отырысы болып өтті. Онда Қарағанды қаласындағы аудан әкімдерін шаһарды абаттандыру жайында есептер тыңдалды. Қазыбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина қызметке тұрғаннан бері атқарылған жұмыстарды баяндап берді. Облыстық мәслихаттың 12-ші сессиясында елді мекендер мен қалаларды абаттандыру бойынша 34-ші шешім шығарылған. Қазыбек би ауданында да пәтер иелері кооперативі мен кәсіпкерлерге заң жобасы түсіндірілді. 2000-ға жуық аумақ абаттандырылып, 90% жұмыс атқарылды. Күзгі маусымда 4 сенбілік жүргізілді. 5 миллионнан астам теңге меншіктелмеген орындарда қоқыстар тазалауға аударылған. 300 миллионға жуық қаржы аулалар мен алаңдарды көркейтуге жұмсалды. Тазалықты сақтауда 1400-дей құқық бұзушылыққа жол берілген. 2011-2020 жылдарға арналған тұрғын үйлерді жаңғырту бағдарламасы аясында өткен жылы 261 миллион теңгеге 10 үй жөнделді. Тұрғындардың баспанасына электрлі және инженерлік желілер мен ішкі сыртқы құрылыстар жүргізілді. Мәслихат депутаттары әкімнің жауабынан кейін ұсыныстар мен сұрақтарды жаудырды. Қаншама жылдан бері аулалардағы жатқан қоқыстарды тазалауға қаржы бөлген дұрыс, ал тазаланған орынға қоқыс тастағандарға қатаң жаза қолданып, бейне камера орнату керек. Қаламызды тұрмыстық және өндірістік қоқыстар ластап болды. Енді оларға заң жүзінде бір шешім шығару қажет. Өткен қыста Михайлов ықшамаудандағы жер үйлердің ауласы тазаланбағандықтан қардың астында қалған.
Мен сұрақ емес, ұсыныс айтар едім. Бұқар жырау 34-ші үйдің тұрғындарының жартысы ауланы абаттандыруға келісті. Жартысы келіскен жоқ. Нәтижесінде ауланың бір жағы көрікті болса, екінші жағы қараусыз қалған. Келешекте насихат жұмыстарын жүргізгенде осы жағдай ескерілсе. Халық қалаулары қараша айына дейін жөнделуі тиіс. Жылу құбырлары мен автомобиль жолдарына да шүйлікті. Жылда тас жолға асфальт суық түскенде қармен бірге төселеді. Нәтижесінде көктемде еріген қар суы теп-тегіс жолды ойшұңқырға толтырып тастайды. Алайда әкім синоптиктердің мәлімдемесіне сүйеніп, жөндеу жұмыстары аяқталғанша күн суытпайтынын жеткізді. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Фараон туристік компаниясының директоры қамауға алынды. Әбеуіп Жанар өз тұтынушыларына тиесілі қызмет көрсетпей, олардың компанияға салған қаржысын жымқырған. Күдіктіге қатысты қаламыздың Қазыбек би аудандық соты қамауға алу туралы қаулы шығарды. Аталған күдіктің алаяқтық әрекеті бойынша 96 факт тіркеліп, барлығы 62 миллион болатын соманы қолды қылған. Туристерді алдау арқылы сенімге кіріп материалды залал келтірген, ол бұған дейінде кепілдеме мен бостандықта жүрген болатын. Аталған қылмыстық істі толық тексеру мен шешім шығару үшін кепілдемеден бостандықта жүрген оны қамауға алу туралы шешім шығарды. Ағымдағы жылдың 6-шы қазанынан Қарағанды облысының тергеу сотының өтінішімен Әбеуіп Жанар Қамалованы қамауға алу туралы іс қаралып, шешім қанағаттандырылды. Күдіктіні 2 айға қамауға алу туралы санкция шықты. Қарағанды Астана арасында заңсыз жүк тасымалдаудан шамамен 60 миллионнан астам теңге жоғалуда. Көлеңкелі экономиканың белең алуы ел экономикасын тығырыққа тіреуі мүмкін. Облыстық мемлекеттік кіріс басқармасының кеңес мүшелері осы және басқалада мәселелерді талқылады. Мына жаңа көліктердің барлығы да мемлекеттік бағдарлама бойынша сатылып алынған. Алдағы қараша айынан бастап қаланың тазалығына өз үлестерін қосатын болады. Енді 40-қа жуық адам жаңа жұмыс орнымен қамтамасыз етіледі. Горкомтранс компаниясы қала бойынша қоқыс тазалауда оңтүстік шығыс ауданы, орталық, Пришахтинск, Майқұдық секілді елді мекендерге қызмет көрсетеді. Аталмыш кәсіпорынға жаңа техникаларды сатып алу қызмет көрсету аясын кеңейтуге мүмкіндік береді. 11 қалдықтарды тазалайтын көлік, үшеуі самогруз дейді, өзін өзі тиеп түретін, енді бесеуі жүк артатын көліктер, бір тиегіш көлік, сондай жетіспейміз. Сондай-ақ аталмыш компания Ақтас, Дубовка, Үштөбе секілді ауылдардың да тазалығына көңіл бөлетін болады. Тұрғындардан келіп түскен өтініш біздің қызметімізге үлкен сұранысты туындатып отыр, дейді мамандар. Біздің қала өздеріңіз білесіздер, қаладағы ең ірі компаниялардың бірі тұрмыстық қалдықтарды тасу және жою саласымен айналысамыз. Сол себептен де осы жаңа техниканың арқасында біздің қаламыз одан әрі тазарады деген деп айтуға сендірем. Айта кету керек, қалдықтардың жинақталу нормасының артуына байланысты қызмет көрсету тарифі де жоғарыламақ. Қазір бұл сауалды қалалық мәслихат депутаттары қарастырып жатыр. Сондықтан жаңа жылға дейін қоқыс тазалау қызметі ақысы біршама көтерілмек. Қазір 128 теңгені құрайтын төлемақы 2 айдан кейін жан басына шаққанда 200 теңге болмақ. Қалдықтардың жиналу нормасының артуына байланысты бүгінгі таңда қалдықтарға жүргізілетін төлем құны артады. Қазір бұл мәселені қалалық мәслихат депутаттары қарастырып жатыр. Сондықтан да менің ойымша жаңа жылға дейін тариф құны көтерілуі мүмкін. Бір жарым айдың ішінде құрастырылған көліктер Қарағандыға осыдан бір апта бұрын әкелінген. Әзірге барлық қажетті құжаттар дайындалып жатыр. Ал жақында тағы да бір көлік қатарға қосылмақ. Компактор жүк тиегіш және тазалағыш машинасы Мценскіден Қарағандыға жол тартпақ. Мирюрт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасымыз Біріккен Ұлттар ұйымының 70-ші сессиясында сөз сөйлеп, бірқатар ұсыныстарды ұйымның күн тәртібіне енгізуді ұсынды. Олардың ішінде ел қауіпсіздігін қамтамасыз ететін ұсыныстар жетерлік. Бүгін Қарағанды экономикалық университеті аталған міндеттемелерді өз оқушыларына таныстыру үшін дөңгелек үстел шарасын ұйымдастырды. Дөңгелек үстелге экономист ғалымдар, қаржыгерлер, заңгерлер мен қоғам қайраткерлері жиналды. Басқосудағы негізгі мақсат жаһандық стратегиялық инициативалар 2045 жоспары аясында Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған негізгі аспектілерін университет қоғамына студент жастарға түсіндіру. Президенттің бастамасымен айтылған міндеттерді университет басшылығы тәлім алушылардың назарына ұсынып отырғандығын айтады. Біздің бүгінгі жиналып отырған себебіміз осы біздің елбасымыздың жаңағы
Біріккен ұлттар ұйымының мерей тойлы сессиясындағы айтқан бастамаларын мынау көпшілікке әсіресе студент жастарының назарына жеткізу болады. Елбасының әлем алдында қойған негізгі міндеттердің ішіндегі басым бағыты діни қақтығыстардың алдын алу, яғни әлемдегі халықаралық терроризм мен экстремизмге қарсы бір жүйе құру ұсынысының мәселелері мен перспективалары модераторлар мен студенттердің талқысына салынды. Бүгінгі шара оқу орнының оқушыларымен бірігіп отырып, бірқатар ұсыныстарды талқылауға бағытталған. Олардың ішіндегі маңыздылардың бірі әлемдегі терроризм мен экстремизм жайы. Бүгінгі таңда белең алып отырған қауіптің алдын алу үшін насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мұнымен қоса аталған жоғары оқу орнының оқытушылары елбасы ұсынған әлемдік қаржылық жүйе құрудағы мәселелер, ядерлік қарудан арылу жолдары, жасыл технология мен инвестициялық жобаларды дамыту туралы ұсыныстарды көпшілікке таныстырып, оларды іске асыру жайын талдады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртаулық дәрігерлер де оқушыларға қызылшаға қарсы екпе жасады. Ақ халаттылар алдымен балаларға үгіт насихат жүргізіп, аурудың қаншалықты ауыр екендігін түсіндірді. Бүгінгінің өзінде қаладағы 60% жасөспірім вакцина қабылдаған, 15 пен 21 жас аралығындағы тұрғындардың барлығы екпе алуға міндетті, ата-аналарының рұқсатымен әрине. Үнді препаратының елімізге биыл 2 миллионнан астамы жеткізілген. Біздің өңірге оның 50 мыңы егілуі жоспарланып отыр. Жоспар бойынша 120 жас өспірімдер егу қызылшаға қарсы егу алу керек. Осы екпе компаниясы барлығы алдын ала жасалған. Компанияны жақсы білімді дәрігерлер, мейірбикелер, регистраторлы бригадасы жасап жатыр. Қарағанды Астана арасында заңсыз жүк тасымалдаудан шамамен 60 миллионнан астам теңге жоғалуда. Көлеңкелі экономиканың белең алуы ел экономикасын тығырыққа тіреуі мүмкін. Облыстық мемлекеттік кіріс басқармасының кеңес мүшелері осы және басқалада мәселелерді талқылады. Қарағандыда 9 жүк тасымалдаушы мекеме бар. Олардың ішінде 6-ауы 30-90% аралығында. Бір мекеме толығымен автокөліктер жалдайды. Ал екінші таксикомбинат техникалық базасы толық, барлық қажетті жабдықпен жабдықталған. Өткен жылы тәртіп сақшылары 4 рет акция өткізді. Автокөліктер мен заңсыз жүк тасымалдау облыстағы емес, елімізде қалыптасқан кәсіп. Мен ойымша бюджетке түсетін түсімдердің қордаланған мәселелерін және кедендік заңда кездесетін кедергілерді жиын барысында бірлесе шешеміз деп ойлаймын. Қарағандыда аталмыш ұйымдардың еңбек табысын бақылайтын электронды жобаны да қолдануға болады. Алайда мобильді жүйеден түсетін қаржы Ресейге кетіп қалады. Салық төлеушілер бүгінде дағдарыспен күресуде. Шағын және орта бизнес пен шаруа қожалықтарына салынатын салық 3-5%-ға дейін арту мүмкін. Бұл жағдай тағы да көлеңкелі бизнесті 30%-ға дейін жоғарылатады. Одан кейін мемлекеттің кәсіпкерлер алдындағы абыройы да төмендейді дейді бизнесмендер. Егерде кәсіпкерлерге салық төлеуді көбейте берсек, олар бизнесін жасырын жүргізеді. Әлемдегі кәсіпкерлер бізге дейін оны дәлелдеген. Сондықтан салықты арттыруды емес, бизнесті өркендету қажет. Кеңес мүшелерінің пікірінше, жүйелі түрде есептеу үшін жүк тасымалдаушы комбинаттарға да билет енгізу керек. Шетелден келетін импортты құрал жабдықтар мен қосымша саймандарға да сертификат берілуі тиіс. Қызмет көрсету үлгісіне де техникалық ереже бойынша баға белгіленіп, шаралар қолдануға жет. Талқыланған мәселелер парламентке жөнелтілмек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаражал қаласының халқы жұмыссыздық зардабын тартып отыр. 8 мыңға жуық тұрғыны бар шағын қалада кәсіпорындар бірінен соң бірі жабылып, жұртшылық тұрақты табыстарынан айырылған. Олазда енді 300 адамды жұмыспен қамтып отырған дзөй мекемесінің есігіне де қара құлып салынбақ. Облыстағы құлдырап бара жатқан моно қала саналатын Қаражалға тілшіміз барып қайтты. Бірде жалақысын кешіктіріп, бірде жұмысшыларын қысқартып, тіпті үкіметке ай сайын миллиондаған айыппұл төлейтін азулы ArcelorMittal Теміртау компаниясының Қаражалдағы кеніші жабылғалы ел жан-жаққа тентіреп кеткен. Басшылықтың уақытша деген сөзіне халық күмәнмен қарайды. Өйткені осыған дейін де уақытша жабылған бірнеше зауыт қайта ашылмады дейді Бұқара. Жабылудың үстінде ол. Жабылды деген осы емес пе? Шай жұмыс істемегеннен кейін. Қазір елдер қаңғып кетті, шыны керек. Жан жаққа кетті, жұмыс іздеп жатыр. Бала шағалар осы жерде қалды. Ертең тас талқан қылып кетіп қалды деген нәрсе. Ол тек қана мемлекетке жанашу адамдардың емес, ол мемлекетке қарсы адамдардың істеп отырдым деп осым жаға түсінуге болады. Қаражалдағы кезінде адамдарды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорындардың көбі 90-шы жылдары жабыла бастапты. Жұмыссыздық белең алған шағын қаладан адамдар жаппай көшіп, халықтың саны 29 мыңнан 8 мыңға бірақ азайған. Қазірдің өзінде қаңқасы қалған
осындай мекемелердің ұзын саны 10-ға жетеді. Онсыз да өндірісі өрлемей тұрған қаражалда дзю мекемесі де жабылады деген қаңқу сөз тарап кеткен. Оның есігіне құлып салынса, 300 жұмысшы далада қалып, сотталғандар жан жаққа жіберіледі дейді жұрт. Ал кезінде құрметпен тұрғызылған мына ескерткіштердің кімге арналғаны белгісіз, өйткені басы жоқ Кенесарыдай бассыз тұр. 3 жылда ауысатын әкімдердің біреуі де халықтың мұңын шешуге асықпапты. Басқа біздің келген әкіміз, осы келген әкімдеріміз, ешқандай біз оқсыздан көріп атқан еміз жоқ қалаға деген. Енді мынау зона жабылса, зона жабылса, сонда біздің қаражал бітті деген сөз. Өйткені зонада 200-ге тарта адам жұмыс істейді, 200-ге тарта адам. Әркімнің семьясы бар. Тілшілердің сұрағына мамандарының көмегімен жауап берген әкім қаладағы жұмыссыздықтың жағдайын жасырмайды да, шенеунік жақында екі жаңа кәсіпорын ашылады дейді. Ал бассыз ескерткіштің кімге арналғанын өзі де білмей шықты. Памятник без головы это какой? Ол қаланың жекеменшік бөлігінде орналасқан. Біз қазір саябақты абаттандырып жатырмыз. Сондағы бір ескерткішті қайта жөндейміз. Ал биыл ғана жөндеу көрген қатаң режиміндегі дзю мекемесінің жағдайы әзірге белгісіз, өйткені сұхбатты тек 3 күннен кейін ғана береміз деген қылмыстық атқару жүйесіндегілер әлі ресми құжаттарды да дайындамаған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өз еріміммен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.